жамбыл облысында жыл басынан бері полиция бөліміне жеті мыңға жуық кәмелетке толмаған жас өспірім жеткізілген жамбылдық полиция қызметкерлері кәмелетке толмағандар арасындағы қадағалаусыз жүрудің және құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында күн сайын профилактикалық және рейдтік шаралар жүргізуде тәртіп сақшылары жастардың көп шоғырланатын және ойын сауық орындарын тексерді сондай ақ ішкі істер органдарында есепте тұрған үйлерін де аралады қазіргі таңда полиция бөлімшелер бірінде 341 жүз қырық жасөспірім және 336 жүз отыз отпаса тұрмысы нашар отбасы құқығынан айырылған немесе шектелген атаналар есепте тұр жыл басынан бері полиция бөліміне түрлі қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылықтар жасаған 6937 мың тоғыз жүз отыз толмаған жасөспірім жеткізілген балаларды тәрбиелеу жөніндегі міндеттерін тиісінше орындамаған үшін 339 атана сондай ақ толмағандардың түнгі уақытта ойын сауық мекемелерінде немесе тұрғын үйден тыс жерлерде заңды өкілдерінсіз жүргені үшін 6200 ге жуық ата ана әкімшілік жауапкершілікке тартылды кәмелетке толмағандар істер жөндегі инспекторлар құқық бұзушылықтар мен қылмыстардың алдын алу тақырыбында өспірімдермен және олардың ата аналарымен жүйелі түрде түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отыр сонымен қатар полиция қызметкерлері кәмелетке толмағандарға түнде болуға тыйым салынған ойын сауық орындарына тексеріс жүргізген мұндай мекемелердің 199 әкімшісіне заң бұзғаны үшін әкімшілік хаттама толтырылды оларға 2 миллион 928 мын тенге көлемінде әкімшілік айт болсауында.